بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: السلام عليكم يا أهل القبور، يغفر الله لنا ولكم، وأنتم سلفنا ونحن بالأثر. صدق رسول الله. السلام عليكم قرمتة مسلمان باورلار. ابن عباس رضي الله عنهما دان جيتكن حديثتي الله رسول محمد صلى الله عليه وسلم قبردن باسنا برغان وقتا مندت ترده دغاش سايتن دغاس اللهنن есендігі сәлемі сендерге болсын ей қабір иелері. Одан кейінгі дұғасы: сендерді және біздерді Алла Тағала кешірсін, өз рахымына бөлесін. Уантум сәләфуна, сендер бізден алдын кеттіңдер, біз де сендердің арттарынан барамыз, деп пайғамбар саллаллаһуның жасайтын дұғасы осылай екен. Әрине біздің қазақ халқында жаңағы мазарларына барған уақытта мазардың есігін, дарбазаның аузында жазып тұратын сөз бар: біз де сендердей болдық, сендер де біздей боласыңдар, дейді. Демек, сендер де осы қабірге келесіңдер деген мағына. Демек, бұл сөз пайғамбарымыздың айтқан дұғасынан алынған сөз екен. Бұл хадисті бірнеше сахаба риуат етеді. Сахабаның бірі хазіреті Айша радиаллаху анха былай дейді: бір күні түнде пайғамбар саллаллаһу ұйқысынан тұрды да дереу қабірге барды. Қабірге барып ұзақ дұға жасады, дейді. Сөйтіп қайтып келді. Сосын сұрадым: о Алланың елшісі, сіз неге қабірстанға бардыңыз, деді. Сонда: маған Жәбірейіл келді, Алла Тағаланың әмірімен қабірге барып қабірдегілерге дұға жасауды әмір етті, дейді. Мен де сол қабірдегі мұсылман бауырларымызға дұға жасап қайттым, дейді. Алла Тағала баршамызды өзіне лайықты құл, пайғамбарымызға лайықты үмбет болып нәсіп етсін. Уа ахиру дауана ан альхамдулиллях.